Астанада биыл маусым айынан бастап, құрылыс компаниялары инженерлік желілері бітпеген немесе әлі жобаланып жатқан учаскелерде жаңа нысан сала алмайды. Бұл туралы қала әкімі Жеңіс Қасымбек әлеуметтік желідегі парақшасында жазды. Шаһар басшысының айтуынша, елордада бүгінде 50-ге жуық нысанның құрылысы рұқсат құжаттарынсыз жүріп жатыр. Негізі әрбір нысанда дөңгелек жуу орындары, дыбыс өткізбейтін тосқауылдар мен қауіпсіз қоршаулар болу керек. Осыған дейін қалада абаттандыру және тазалық тәртібін бұзған 18 құрылыс компаниясы жауапқа тартылды. Олардың мердігерлері қосымша ақша табу үшін құрылыс қалдықтарын арнайы белгіленген орынға апармаған. Салдарынан заңсыз полигондар пайда болды. Мәселен, аудан әкімдіктері жыл басынан бері 15 қоқыс үйіндісін жойып, 13 000 тоннаға жуық қоқыс шығарған.